Абай облысының Ажы ауылының тұрғындары өз күштерімен мәдениет үйінің құрылысын бастады. Береке бірлігі жарасқан елді мекеннің халқы былтыр футбол алаңын да өздері салып алған болатын. Мақсатымыз кішкентай ауылымызды сақтап қалу дейді ауыл тұрғындары. Толырақ өңірдегі тілшіміз Азамат Қасым тарқатады. Туған ауылымның жабылуына жол бермеймін деп жарға құлағы жастыққа тимей жүгіріп жүрген азаматтардың бірі Ажы ауылының тумасы Қайрат Кенжебаев. Өзі қалада тұрса да жүрегі әркез ауыл деп соғады. Қайда жүрсем де айту бірденке қызық бірденке көрсем осы ауылды елестетіп тұрам осы біздің ауылда болса екен деп осы содан ауыл жігіттермен ақылдасып былтыр осының планын сызып ауылдағылар көмектесіп осы бірінші осы балалардың жағдайын жасайық деп кішкентай қалалық балалардан кем болмасын деп осы міне осы стандартқа сай қаланың стандартына сай кәдімгідей бір осындай үлкен поле тіпті даже биіктігі асып тұр десек те болатын. Футбол алаңының салынғанына әсіресе ауылдағы балалар дән риза. Шынымен де өзімізді қалада жүргендей сезінеміз дейді олар. Бұл алаң көптеген аудандарда жоқ. Ол бізде ғана бар. Және де өте үлкен алаң. Мұның биіктігі 9 метр. Ойнағанға өте ыңғайлы. Біз өзімізді қалада жүргендей сезінеміз осы алаңды. Біздің кішкентай ауылдың өзінде осындай керемет алаң мәдениет үйі, сырғанақ осындай күшті кешендер ашылып жатыр. Бұл біздің былай айтқанда өз үйіміз. Сонда әрбір осы ауылды біз өскенде дамытқымыз келеді. Осындай кешендер салып, осы кішкентай ауылымызды көркейтіп үлкейткіміз келеді. Былтыр ауылына футбол алаңын салуға бастамашы болған Қайрат Кенжебаев биыл елді мекен тұрғындарына аса қажет ғимараттың құрылысын бастап кетіпті. Бұған дейін ауыл халқы той томалақпен қатым өткізу үшін аудан орталығына сабылып жүріпті. 200 мыңға қатын той сұрақты өткіздік. Енді мынау енді ауылдың өз қолтумасы, осы жерде туып өскен Кенжебаев Қайрат деген азамат былтырдан бері мінекей мынарада мінекей спорт площадкасын салды. Осы ауылдың жігіттерімен жиналып ақша қосып бәрі шараларына қарай міне биыл енді мінекей мәдени үйін салып жатыр. Бұдан мінекей игілікті іс деп ойлаймын. Бұның бәрі осы береке бірліктің арқасы деп ойлаймын. Қазір өйткені мына құрылыс қазір ешкімді жалдаған жоқпыз. Өз күшімізбен келіп қолы бос азаматтар келіп көмегін көрсетіп жатыр. Кім тамағын әкеледі, әбетін әкеледі, кім қолында қандай күші бар, соны балаларға дейін не осында осылай істеп жүзеге асырып жатырмыз. Ажы ауылының азаматтарының игі бастамасына аудан әкімдігі де қолдау білдіріп отыр. Туған жерге тағзым акциясы аясында биылғы жылы Ажы ауылында Ажаның азаматтары мәдениет үйін салып жатыр. Өздерінің қаражатына салып жатыр. Енді ол қаражат біткеннен кейін біз оларға жаңағы штаттық бірлік беретін боламыз. Жаңағы клубтың меңгерушісі, сосын жаңағы көркем өнерпаздардың жаңағы жетекшісі дейміз. Жалпы 4-5 штатпен қамтамасыз ететін боламыз. 200-ден астам тұрғыны бар Ажы ауылындағы мектепте бала саны аз. Білім ордасының жабылуына жол бермес үшін жаңа оқу жылында 25 орындық шағын орталық ашу жоспарланып отыр. Абай облысынан Азамат Қасымберік Жобалайұлы, Хабар 24.